Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, эфирде бас тақырып, және оның жүргізушісі Ерболат Мұхамеджан. Елдің экономикасының күре тамыры бұл өндіріс. Өндірісің әрине өзі көп бөлікке бөлінеді. Ол тау-кен, металлургия кешені, машина жасау, химия, фармацевтика, жеңіл өнеркәсіп, бағаш өңдеу өнеркәсібі, құрылыс индустриясы, сондай-ақ көмір өнеркәсібі жақын аттан бергі. Бүгін индустриялық даму және өнеркәсіптік қауіпсіздік комитеті 7 ай бойынша 2018 жылдың 7 айдағы өндіріс саласының көрсеткіштері туралы есебін берді. Дәл осы тақырыпты кеңінен талқылау үшін бүгін дәл сол комитеттің төрағасы Алмас Батанов мырзаны эфирге шақырып отырмыз. Қош келдіңіз, Алмас мырза. Рахмет. Алмас мырза, бірінші кезекте қателеспесем, сіз өзіңіз жақында тағайындалдыңыз сол қызметке, әрине құттықтаймыз. Менде сұрақ мынадай да, бірінші кезектегі сұрақ, қысқасы 7 айдағы көрсеткішке қалай өздеріңіздің көңілдеріңіз толады ма? Қандай өзгерістер болып жатыр? Рахмет, Ерболат. Осы енді жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, мына біздің комитет өнеркәсіптің барлық салаларын қамтымайды. Ең негізгі жеті саласын қабылдайды. Жаңа айтып өткен жақын арада жаңа министерство, энергетика министерствосынан көмір саласы да бізге көшті. Біздің құзыретімізге негізінде өнеркәсіп, біздің құзыретіміздегі өнеркәсіп салалары жақсы динамикасын көрсетіп отыр. Өсу динамикасын қазіргі таңда бізде 5.1%-ға өсті. Ол егер жаңа өнеркәсіп екіге бөлсек, тау-кен өнеркәсібі және өндіруші өнеркәсібі болып бөлінеді. Тау-кен өнеркәсібі 5.4%-ға, өндіруші өнеркәсібі 4.9%-ға өсті. Енді былай енді тоқтала кететін болсақ, жаңа әр өнеркәсіпқа тау-кен өндіру секторында бізде темір рудасы және түсті металдар рудасын өндіру салаларына бөлінеді. Жаңа темір рудасы бізде 7.4%-ға өсті. Ол мына бізде Соколов-Сарыбай тау-кен өндірістік бірлестік темір рудасын қазір Қытайға экспорттау арттыра бастады. 10%-ға дейін темір, иә? Темір рудасын өндіру. Ал түсті металды кен өндіру 3.1%-ға өсті. Бұл жерде атап өткім келіп отырғаны, мына Шығыс Қазақстан облысында осыдан 70 жыл бойы өндірем алған технологиялық нелердің жоқ болғандықтан, бізде технологияның 70 жылдан бері жаңағы кен орны өндірілмей келген болатын. Осы биылдан бастап технологияның жоқтығынан, иә? Иә, биылдан бастап осы инвесторларды тартып, шетелдік технологияларды енгізіп, биыл сол кен орны өндіріле бастады. Бұл жобамен 10 тоннадай алтын өндірілетіндей жоба. Сондай бір жетістіктер бар, мақтанып өтейін деп отырмын. Ал егер металлургия өндірісі, жаңа металлургия өндірісі де қара металлургия және түсті металлургия бөлінеді. Жаңағы металлургия өндірісі негізі 3.6%-ға өссе, қара металлургия 4.8%-ға өсті. Бұл қазақ мыс алтын, өзіңізге білетін шығарсыз, қазақ мыс алтын өндіру 30%-ға ұлғайды. Және де мына Қарағанды облысында Сарыарқа Копер Процессинг компаниясы қазір катодты мыс өндіру зауытын іске қосты биылғы. Келесі өнеркәсіп бұл химия өнеркәсібі. Оның да қарқыны жаңа жоғары, 11%-ға дейін өсті. Ол егер былай қарасақ, жаңағы минералды тыңайтқыштар шығару, ол жаңағы химиялық өнеркәсіптің 36%-ын алады. Сол былтыр Қазфосфат компаниясы өзінің цехтарын модернизация жасап, 27%-ға биыл өздерінің өндірісін өскізіп, соған байланысты бізде де жаңа химия өнеркәсібі өсіп жатыр. Машина жасау өсті, 16%-ға өсті. Машина жасау енді товары народный потребление, не ғой, енді әлгі халыққа танымал нелер, заттар, сондықтан халықтың жаңағы нарықтық сұранысы қалпына келіп, қазір сондықтан өсіп жатыр. Түсінікті. Мен де сұрақ туындайды да, мысалға енді осы жеті сала дедіңіз, иә, қателеспесем, негізгі қарайтын. Мен де сұрақ туындайды да, елімізде ең қарқынды дамып келе жатқан өндірістің қай саласы? Ең қарқындысы, мысалға атағандарыңыздың ішіндегі негізгі бөлігі бұлар шикізатқа байланыстылар, иә? Шикізат та бар, жаңағы мен айтқан жаңағы тау-кен өндіру ол шикізатқа қарайды, ал қалғандар жаңағы өндіруші өнеркәсіпке қарайды. Ең қарқындысы деп енді атап айтқанда, енді бізде фармацевтика,
фармацевтика бізде былтырғы көрсеткіштер бойынша 42% өсті. Ненің әсерінен өсуді? Бізде ана Шымкент қаласында Химфарм компаниясы былтыр... Қателеспесем, немістермен бі? Кімдер бұлар? Әлде поляктармен бі? Поляктармен. Поляктармен 200 миллион таблетка жасайтын цех ашы жаңа цех. Сол әсер етті негізі. Және де химия өнеркәсібі де. Былтыр ашылды ғой, президенттің қатысуымен өткен кездегі форумда ашылды. Былтыр ашылды, сол былтырға көрсеткіш бойынша бізде 42%-ға дейін өсті. Және сол әсер етті. Сол жаңа фармацевтикаға бізге әсер етті. Және де жаңа мен айтып өткенде химия. Химия жаңа айттың 11%-ға өсті деп. Бұл жаңа қасфосфаттың жаңа тыңайтқыш өңдеу, жаңа былтырғы жаңа несі модернизациядан өткен, жаңғыртудан өткен, бізде ол құры жаңа шығарып қоймай, бізде экспорт ұлғайды. Бізде қазір 15%-ға дейін экспорт өсті. Алыс шетелдерге де, өзіміздің ТМД мемлекеттеріне де қазір экспорттап отырмыз сол фосфорларды. Мысалға енді менде сұрақты ұндайтам, мысалға Өзбекистан десе, мысалы көбісінің көз алдында қазір Nexia, автокөлік, өндіріс саласы бойынша автокөлік есігеледі, мысалы шикізатты айтпағанда. Беларусь десе, мысалы ауыл шаруашылық техникасы өзі бұрынан білетін Беларусь тракторы, мысалы, немесе тамақ өнімдері. Қырғызстан десе, қазір тіпті түсінік қалыптасып қалды, Қырғызстанның кеше ғана мен бір мәселені талқылап отырмын Қырғызстан бойынша. Не үшін олардың сумасына, яғни мына сомына өздерінің доллар немесе рубль әсер етпей жатыр деген сұрақты ұмытты, себебі олар шикізатқа байланбаған, көбінесе оларды жеңіл өнеркәсіп өзінің ішкі тауарына байланысты, яғни жеңіл өнеркәсіп, яғни киім кешек. Ал Ресей болса, мысалы техника, ауыр машина жасау саласы, тіпті соғыс техникалары деуге болады. Енді менде сұрақ, мысалы сіз үлкен бір комитетті басқарып отырсыз, дұрыс па? Әсіресе өндіріске негізгі жауап береді. Қазақстан дегенде, мысалы сізге шикізаттан басқа қандай өнеркәсіп көз алдыңызға келеді? Нені айта аласың, міне осы бағытты бізде нақтылау қажет, осы бағытты нақты мақсаттар қою қажет деген сияқты. Енді біздің қазіргі жаңа сіз айтып отқандай машина жасау, жаңа машина жаңа Өзбекстан дегенде автомобиль есіңізге түссе, жаңа машина жасау бізде өте жаңа қарқынды дамып келеатыр. Бізде 16%-ға қазір машина жасау өнеркәсібі өсті биылға осы 7 айдың ішінде. Бұл машина жасау саласының ішінде автомобиль жасау саласы бізде қазір 16%-ын алады соның ішінде. Автомобильді бізде де Қазақстанда өзіміздің автомобильдер шығарылады. Өздеріңіз білесіздер, қазіргі таңда, мысалы осы 7 айдың ішінде әрбір екінші көлік сатылған осы қазіргі дейін таңға дейін 32 дейін астам мың автокөлік сатылса, соның қазір бізде 17 мың автокөлік осы таңға дейін шығарылды. Сонда әрбір екінші автомобиль бізде... Қателеспесем, 2017 жылы 16 мыңдай автокөлік шығарылды. 2017 жылы бізде әрбір үшінші автомобиль деп жаңадан ұялдық, 16 мыңдай автомобильден. Бірақ қазір осы күнге дейін 17 мың жылы шығарылды. Бізде енді жаңағы жеңіл өнеркәсібі текстил бізде оңтүстік Қазақстанда бар кәсіпорындар. Сол текстилді де дамытуға қазіргі шаралар қолданып жатыр. Болашақта бізде енді жаңағы текстил өнеркәсібі дамиды деп үміттенеміз. Бізде қазір мақта көбінесе экспортқа шығарылып жатыр. Сол экспортқа шығармай өзіміздің мемлекетте өзіміздің текстильдік өнімдерді қолдануға, шығаруға. Шикізатты, негізгі отандық шикізаттарды қолдануға бағытта керек. Иә, өзіміздің. Жеңіл өнеркәсіп бойынша. Сол кезде баға да арзан болды, ол түсінікті. Енді менде сұрақты ондайды да, жаңа сіз автокөлік деп қалдыңыз. Мен біраз автокөлікті зерттеген болдым. Біраз уақыт бұрын, осыдан бір жылдай бұрын министрге де осы сұрақты қойған болатын Жеңіс Қасымбек мырзаға. Ол мынадай мәселе де, мысалы соңғы 6-7 жылда үкімет мысалы машина жасау бойынша өзіңіз жақсы білесіз, қатты жақсы қолдап келе жатқанның әсері деп ойлаймын өзім. Үкімет жақсы қолдап келе жатыр жаңа. Оның ішінде автокөлік саласы, мысалы арнай заңдар қабылданды, импорттық көліктерге үлкен баж салығы салынды, тіпті олардан қосымша төлемдер алынатын болды. Мысалы экологиялық бірінші тіркеу өзіңіз білесіз, одан салықтық жеңілдіктер берілді қазақстандық, не үшін? Одан Қазақстан даму банкі арқылы жеңілдетілген арзан ақша берілді, кредиттер ұзақ мерзімді. Онымен қоса автонесиелеуге де үкімет квоталық қаражат бөліп келе жатыр, яғни екінші деңгейлі банктер мысалға 4% қателеспесем сондай отандық автокөлікті алатын болсаң оның ішінде. Енді бірақ мысалға
Осы сала, қателеспесем, ең басында мақсат қойған кезде, ол надай мақсат болған болатын. Сол саланың бизнес өкілдері автокөлік өндірісін, қателеспесем, кемінде 100 мыңға жеткізу керек еді. Бірақ, мысалы, олардың қазақстандық үлесін, сіз жаңа 16% деп отырсыз, мысалы, 17%, 50%-ға жеткізу керек еді. Енді қазір қарасақ, мысалы, бірнеше мыңдап тіпті экспорт жасау керек еді. Мысалы, бірақ бүгінгі осының барлығы межеге жетпеді. Яғни экспорт 1 мыңға жуық. Сонда енді қалай ойлайсыз, автокөлік саласында әлде үміт бар ма? Үмітіміз, жаңа сіз айтып отқан, мен кішкене уточнять етейін жаңа цифрларды. 16% дегенім ол жаңағы машина жасау деген енді соның ішінде 16% автокөлік. Түсінікті. Енді мысалы 100 мың дейтін болсақ, 16 мың жасалды мысалы да, қазіргі күнге дейін. Автомашинаның өзі 17 мың. Автомашина жасау саласында ол кабельдік нелер бар, аккумулятор бар, жаңа нелер бар, вагондар бар, соның ішіндегі автомобилі 16% құрайды. Ал жаңа сіздің айтып отқаныңыз 50% дегеніміз ол локализация. Былай айтқанда, локализация это біз өзіміз 50% автомобильді осы жерде жасауымыз керек. Автомобильдің, автокөліктің құрамдарын 50% осы жерде жасауымыз керек. Сондай задача. Отандық шикізаттарды қолданамыз. Отандық шикізаттарды, отандық жаңағы аккумулятор салу керек, дөңгелегін салу керек, сол сияқты 50%-ға жеткізуіміз керек болады. Қазіргі таңда бізде ол енді көрсеткіш қазір 35-32%-ға жетіп отыр. Негізі сол не бойынша жұмыс істеп жатырмыз. Мысалы бізде Павлодарда қазір Гессенхаус деген компания дисктер шығарады автомобильді. Машина дөңгелектерін, иә. Сарыарқа автопром Қостанайға қазір инвесторларды кіріп жатыр. Солар нелер бойынша, жаңа жоспарлары бойынша біз 22-ші жылға дейін 100 мың автомобильге жоспар қойып отырмыз. Соны енді өзіміздің жаңа дисктерді, өзіміздің қайнар деген завод бар, білесіз, аккумуляторлар шығарады. Солардың аккумуляторларын салуға сондай шарттар қоямыз деп ойлаймыз. Енді жаңағындай автонесие дегеніміз, енді автонесие қазір жалғасуда. 2015 жылдан бері қарай беріліп жатыр. Ол қазір 40 миллиард берілген болатын. Былтыр осы декабр айында 10 миллиард берілді. Ол да толығымен игерілді жаңағы. Мен айтып отырған бұл жерде, Алмас мырза, мен бұл жерде мына бір мәселені айтып отырмын да. Үкімет нақты тапсырма қойып отыр. Әсіресе министрлігі, мысалы, нақты қолдауларды көрсетіп келе жатыр. Но сол саланың бизнес өкілдері қаншалықты результатқа жете алмауының себептері неде? Неге олар қалай деп отыр? Осы үкіметтің қолдауын неге реализацияда көрсете алмай жатыр? Түсіндіңіз ғой сұрағымды? Сіздер себебі ол сөз жоқ, қолдау сөз жоқ, бар. Но неге автобизнес өкілдері осы мүмкіндікті неге жақсы пайдаланбайды? Себебі мен бұны неге айтайын? Сол кезде мына бір мысалды айттым. Мысалға Жапония кезінде Toyota-ны қолдайтын келсе, ол да квота сияқты, мысалы сондай шектеулерді енгізді шетелдік машиналарға, соның әсерінен Toyota жақсы қолданып кетті. Сол сияқты бізде де жақсы қолдаулар бар да қазір. Үкімет заңды реттеп берді, салықты да реттеп берді, тіпті осы жаңа сіз айтып отырған автонесиелеуді реттеп берді. Бірақ проблема неде сонда? Проблема жаңа біздің анализ бойынша, өзіміздің комитетте, институт бар бізде, сол бойынша анализ жасадық. Сонда енді басты енді как производство ради производства болмау керек. Дұрыс. Тұтынушыдан ба? Тұтынушыдан болу керек. Бізде 100 мың автомобильді алатындай қазір тұтынушы Қазақстанның ішінде жоқ. Жоқ. Экспорт. Сондықтан біз оны экспортқа шығарамыз керек. Экспортқа шығару үшін енді экспортны автомобиль бағасы. Иә, ол деген бұрыннан келе жатқан Қазақстанда ол жақында пайда болған сала негізі. Бізде ондай тәжірибе де жоқ қазір экспортқа. Ол рынокты жаулап алу керек олар. Иә, Өзбекстан бірнеше жылдар осыған қадам жасады. Иә, Өзбекстан ол тәуелсіздік алғалы бері осы жаңағы Кореямен нақты келісім қойып, сонымен жұмыс істеп жатыр. Сол сияқты бізде де қазір ол рынокты, жаңағы нарықты жаулау үшін Ресейде өздерінің заводтары бар, өздерінің программалары бар жаңағындай. Өзінің отандық нелерін қолдау үшін олар өздерінің жаңағы несие береді, сол сияқты жаңа сіз айтқандай жаңағы
барьерлер қойып, нелерге қойып, өздерін нелерін қолдайды. Бұл жерден сонда тұтынушылар қой проблема? Бізде тұтынушы оңында реализация. Сондықтан біз қазір рынок нарық іздеп атырмыз. Мысалы, Қытайға шығып атырмыз. Бұлтыр Ниваларды Қытайға экспортты жасады. Бір жарым мың автомобиль Қытайға кетті. Бізге ол үлкен жетістік. Қытайға өзіміздің автомобилін сатуды. Қытайда өзінің Джак, өзінің Джили деген автомобильдер көп. Сол сияқты бізде қазір сол тарапта... Тағы қандай нарықтар бар бізде қазір, мысалы, дайын тұрған? Ол дегеніміз, мысалы, Каспий елдерінің көршілері. Каспий елдері жаңа өзіңіз айтып отқан жаңа Әзербайджан, Түркменстан, Иранға да шығаруға болады, егер сұраныс болып жатса. Сондықтан біз қазір Қазақ экспорт компаниясын білесіз, сол арқылы жаңағындай нелерін өсіріп жатырмыз, жаңа экспортты қолдау қаражаттарын. Сол қазір қарастырып жатыр. Түсінікті, жақсы жауап. Мысалы, енді қараңызшы, Алмас Мырза, бір қызық, енді бізде қазір трендтегі тақырып мына доллар мен валюта болды ғой. Мен оның курсы туралы сұрағым келіп отырған жоқ. Бірақ бір қызық ақпарат естідім. Кеше емес, алдыңғы күні бір кәсіпкермен сөйлескен кезде, отандық кәсіпкер ол аяқ киім өндіреді екен. Аяқ киім отандық, мына жеңіл өнеркәсіп жатады ғой, дұрыс па? Яғни мына бір мәселені айтты. Бізге қазір мына доллардың бағаны өскені жақсы дейді. Себебі біз отандық шикізатты пайдаланып отырмыз, плюс дейді. Себебі ол арзан дейді. Ол отанда, ол долларға сатып алмайсың дейді. Екіншіден біз отандық тауарды өндіріп шығарамыз. А сәйкесінше шетелден келетін импорттық тауарлар үшін бұл керісінше болып жатыр дейді да. Енді кешеден біраз уақыт болды, бір апта болды, Рахим Ошақбаев, экономист, мынадай пікірді айтып қоймай жатыр да. Бізге фиксированный курс керек, фиксированный курс керек. Яғни импорт тасымалдаушыларды қолдау мақсатында ғой, былай логикалық тұрғыда ойлаған кезде. Қалай ойлайсыз, қазіргі таңда өндіріс, әсіресе мына жеңіл өнеркәсіп саласы үшін, отандық тауар өндіретіндер үшін осы ситуация плюс па? Яғни еркін экономикалық, теңгенің еркін айналымы. Теңге енді негізі еркін айналымда. Өндірісшілер үшін осы жақсылау ма? Өндіріске енді өзіміздің шикізатымыз үшін, өзіміздің жаңағы шығарған тауарларымыз үшін, ол егер экспортқа кететін болса, ол өте тиімді нәрсе. Тиімді. Өйткені экспортта біздің заттарымыздың бағасы төмен болады. Арзан болады. Арзан болады, сондықтан тиімді. Түсінікті. Енді келесі бір сұрақ, мысалға бұл мына енді машина жасау саласын айтып кеттік. Енді химия өнеркәсібіне қайтадан бір тоқталсақ, бізде бір 5 минут уақыт қалды. Қазіргі таңда мысалға химия өнеркәсібі бізде бір бұрыннан келе жатқан негізгі дамыту саласының бірі. Мен осы тұрғыда қаншалықты бұл салада модернизация қаншалықты жүріп жатыр, соны білгім келеді. Бізде енді жаңағы мен айтып отқандай химиялық өнеркәсіп негізінде бізде жаңа минералдық тыңайтқыштар өндірісі. Иә, өзіңіз айтқан қазфосфат. Қазфосфат, қазазот, азот. Тағы да біз енді калина, минеральный удобрениелер, жаңағы тыңайтқыштар, фосфорный удобрение, жаңағы азотный удобрение, жаңағы калин удобрение. Жаңағы калилық тыңайтқыштарды қолға алып отырмыз. Оларда жасауға бізден Ақтөбе қаласында жаңа бір жоба айластырылып жатыр. Сол мәселелері қазір қарастырып, үкімет тарапынан сол шешілет деп үміттенудеміз қазір. Модернизация, жаңа мен өзім айттым, Қазфосфат компаниясы өте жақсы модернизациясын жасады, жаңғыртуын жасады өзінің цехтерін. Нарықты жаулап жатыр қазір, жаңа шет сыртқы нарықтарды ТМД мемлекетін Ресейге де шығарып жатыр, алысты неге де шығарып жатыр. Сонда қазір бізде жұмыстар бар. Сондықтан біз қазір егер мына калийный удобрение дейді ғой, соны егерсек, бізде енді полный цикл жаңағы минеральных удобрений біз өзіміз қамтамасыз етіп, өзіміз шығаратын болатындай боламыз. Бүгін тіпті баяндамыңызды айтып кеттіңіз, ол мысалға жақын уақыттан бері көмір өнеркәсібі. Қанша уақыт болды сіздерге келгеніне? Негізі бұл биыл бұл мына не себепті сіздердің комитетке барды деген сұрақ туындайды да. Өйткені ана көмір жетіспеушілік проблемалары туындағаннан кейін бе әлде қалай? Жоқ, мына жаңа кодекс қабылданды ғой, недропользование, кен өндірін кен өндіру бойынша, недропользование. Сол бойынша бізге қазір өтті, біздің құзыретімізге. Бізде бірақ біз қазір толығымен бізде емес көмір. Әлі бізде? Жоқ, бізде коммунальный бытовой көмір. Это жаңа халыққа баратын, жаңа мектеп, больницаға баратын көмірлер біздің құзыретімізде. Ал зауыттарға баратындар? Ал зауыттарға, жаңа предприятияға баратындар, олар әлі Минэнергияның құзыретінде. Ол бірақ сіздерге өте ма? Жоқ, өтпейді, олар солардың құзыретінде қалады.
қандай проблемалар бар екен, анықтадыңыздар ма, негізсіздер? Қазіргі сол біз анықтап атырмыз. Осы жақын арада бірлескен бұйрық қабылдадық, энергетика министрлігімен бірге штаб жасадық. Сол штаб бойынша кеше бізде энергетика министрлігінде біздің министрмен селектор өткіздік, әкімдермен. Олардың жаңа проблемаларының барлығын график бойынша бар. Август бойынша 70-80%-ға дейін көмір түсірілген халықтың несіне. Сондықтан қазір сондай шаралар істеліп жатыр. Алмас мырза, енді менде сұрақ туындайды ғой. Сіз өте жақсы бір мәселені ашып кеттіңіз де, ол мысалы сіздер енді негізгі халық тұтынатын көмірлер, дұрыс па? Иә. Қараңыз, енді көмір жетіспеушілік болатын болса, сұрақ сіздердің комитетке бағытталады ма, әлде қалай? Егер мысалы халық жыл сайын бізде болатын проблема ғой, мысалға Астанаға көмір жетпей жатыр, немесе басқа қалаларға көмір жетпей жатыр деген сияқты проблемалар бола бастайды, және бағасы бірден өсе бастайды. Яғни осындай проблеманың алдын алуға бола ма негізі? Иә, негізінде біз егер жүйелік түрде системный проблемалар болса, ол біздің комитеттің құзыретінде. Егер жаңағындай әр өңірдің өзінің проблемалары болса, ол әкімшіліктің құзыретінде болады. Баға жайында, баға шамамен алғанда қазір 10-16 мың теңгеге, ол баға енді бізде нарықтық экономика ғой, баға жаңағы транспорттық неге байланысты, бағасы қосылады жаңағы карьерден, жаңағы транспорт тупикке дейін жаңағы транспорт алып барады, соның бағасы бар. О жағын егер жаңағындай сговор дейді ғой, бірнесе предприятиялар қосылып бағаларын искусственно көтеретін болса, ол жаңағы бізде министерство экономикада жаңа антимонопольный комитет бар, соның құзыретінде болады баға жайында. Енді бір проблема жақсы шешілген сияқты да, себебі бұл өнеркәсіптің сіздерге өтуі. Екінші мысал есіңізде болса, былтыр Шымкентке көмірдің жетпеу себебі ол мына вагондардың жетіспеу себебі деп келтірді, есіңізде болар. Сол кезде сондай ақпарат шықты, нәтижесінде енді екі комитетте бір министрлікте, мысалы тасымалдаушылар, қателеспесем Тұрасовбаев, және мына комитетте бір министрлікте, сондықтан проблема шешіледі деп ойлаймын. Енді бізде бір екі минут қалды, сондықтан тағы да бір қалып кеткен мәселелер бар ма, айтылу қажет, міне осы ақпаратты айтып кету қажет дегендей? Енді ең маңызды деген мүмкін осыны, міне қазір осындай өзгерістер болып жатыр. Маңызды нәрсенде енді бүгін таңда бізде қазір 20 осы енді осы воспользоваться случаем дейді ғой, мүмкіндікті қолдана отырып айтқым келіп отырғаны, машиностроение форумы болады бізде 21-20 сентябрьде 42-те. Сол кезде машина, жаңа машина жасау кешенді жоспары талқыланады. Сол талқыланған кезде шетелден қонақтарымыз келеді, эксперттер келеді. Сонда осы біздің жергілікті отандық өнеркәсіпті нелерді шақырамыз, олар келіп бізге талқылап өздерінің үлесін қосса деп ойлаймыз. Соны айтқым келеді. Сол сондай түсінікті. Дәл сол кезде де сол форум болады, осы форумнан кейінде мүмкін авто өндіріс саласын мүмкін сол кәсіпкерлермен өзіңізбен бірге тағы да бір рет талқылаймыз деген ойдамын. Дәл сол уақытта көп рахмет сізге, Алмас мырза. Құрметті көрермен, біздің бүгінгі талқылаған тақырыбымыз бұл өндіріс саласының дамуы. Өндіріс саласы біздің экономиканың негізгі күре тамырына жатады, себебі өндіріс саласында қазір қателеспесем 7 сала болып тұр. Осы 7 саланың әрқайсысы бұл экономиканы алға сүйрейтін драйверлердің бірі. Ертеңге дейін сәттілік, бізбен бірге болсын. Рахмет сізге. Рахмет.